Париждегі танымал Риц қонақ үйінде зергерлік бұйымдар дүкені тоналды. Қаруланған адамдар құны 5 миллион евро болатын бағалы тауарды алып кеткен. Жергілікті басылымдардың хабарлауынша қолдарына балта ұстаған 5 адам қонақ үйдің бірінші қабатындағы дүкен сөресін сындырған. Ұрлықшылардың үшеуі ұсталды, ал екеуі қашып кеткен. Әзірге тоналған қымбат әшекей бұйымдары қайтарылды ма жоқ па, ол жағы белгісіз. Қазір қонақ үй маңында полиция күзеті күшейтілген.